астан ақшамды жинап, аса әкеше бауырымды, анашы әкешемді қолыма алсам осы жаққа. Бір жерде болса қысын кейін. Бір үлкен отбасы, отбасы құрып, өзім үйленіп, анам және келін сүйсе, келінді болып, немерелі болса деп армандаған болатынмын. Енді өкінішке орай енді олай болмады. Мынандай сіңілімді мынандай айуандықпен өлтіреді деп біз ойламаптық. Мынандай балалары бар ғой, айуандықпен өлтіріп бір жерге тастап кеткен. Анау сіңілім жатқан, одан кейін ана ұлды алып барып, о балаға көтертіп әкелген. Сіз ойлаңызшы қандай хайуандық бұл. Түсінбеймін, неге сонша хайуандық болғанды? Өзі туған әйелін алты баласын анасын не сүйіпті өлтіргенді. Сонда жарайды, мен ойламай қойсын, мен өз қолым өзіме жетті, жарайды, өзім тамақ тауып жей аламын, әйерім. Менің қарындасым болса жарайды, кәмелеттік жасқа толды, жарайды, өз қолы жейді дауызды. Қалған кішкентайлар төртеуі неге ойламады деймін, бірақ сұрақ барда мен санамды. Сол кісіге соны көрсем қойғым келеді, неге соны ойламадыңыз сіз? Қалымды бардым төртеуіне, қашын қаласында арнайды. Неге? Біз қойшы неге төртеуі неге ойламан, ол төртеуі не болады сонда? Төртеуі нөмір неге ойламадың деп? Өмірде түрлі жағдайлар болады. Сендер оған кінәлі емессіңдер. Әкелерің қандай адам еді? Білмеймін енді қандай деген, не себепті осындай жағдайға барған. Енді әкеміз бұл сөзді айтуға да ауызым бар ғой, бірақ енді қайткенмен енді Алланың алдында әкеміз ғой біз, енді осы өмірге келген енді себепкер болған. Айтуға да ауызым бар ғой, бірақ енді ол кісі неде екінші топтағы мүгедек азамат болды, және құлағы естімегендіктен мүгедек азаматы болды. Көбінесе ауылда өскен азамат болғаннан кейін, және ауыл жерде жүрді, жұмал бағып, көбінесе жылқыда жүрді, үйді 15 күнде бір айда бір келетін. Сол кезде бар жағын тиған жағын ақшасын көп бөлігін өзі ғана ұстайтын негізінде. Басынан мамаға көп бермейтін анамызға. Сонда әкең жаратады, иә? Өзіңізге керегін үйіп мәселе ме, продукт алып бере ме, қалған ақшасын алып кетіп қалатын жұмысына. Көбінесе мен соңғы кездері бізден андай жағдай болатын отбасымызда. Егер де әкем және өзінің туысқандары деді ғой, өзі ол кісілер үлкен отбасыда, олар үлкен көп ағайындылар, ағайынды көп ағайынды. Сол жаққа барса бір әйтеуір бір өнер тауып келетін. Апайларым мамаға сол туысқандар жақтан келгеннен кейін міндетті түрде мамама тиісетін, міндетті түрде. Мен апайларым, мені қарындастарым сені былай деп айтты, сені мынандай деп айтты деп. Бұл енді түсінбеймін ол кісінде былай жамадағы. Қанша бауыры бар әкеңіздің? Екі апайы, үш қарындасы болған. Үш қарындасы. Өз негізінде алты ағайынды оларда. Енді жақында бір әпкеміз дүниеден озды анамның алдында. Одан кейін көп ұзамай арасында бір апта салмай анамды дүниесін құрды. Біздің редакторларымыз осы хабарды дайындау барысында әкеңнің үлкен апайына хабарласқан екен. Бірақ ол кісі ешқандай байланысқа да шыға алмаймыз, балаларға да көмектесе алмаймыз дегенді айтыпты. Не себепті ол да қандай ой болды екен деймін. Уже өлтіріп, аяғатқымен өлтіріп, қалқындырып, шәлісімен сүйіріп, жаман үйге кіргізіп, тастап кетіп. Не еткен сон жақты айуандық деймін, тастап кетіп ана жерге. Ол үйге барып, өлтіріп кеткен әйел өз балаларына тамақ істеп беріп, тамақ істеп беріп оларға. Оларды қазір аналарын келеді, артта қалқып алды.
деп тастап кетіп оларды. Тамақтарын ішкіздім, оларды жатқызып. Оларды жатқызып, одан қақ арадан кейін мен мына жағдайды естіп, мен осы жай мен біреуден айтқан естіп, мен жүрегім әлі орнына келмейді. Ал ана кішкентай бауырым ерсінді, ол оны ерсін оятып алған, ерсін жүрші, ананы да тауып алдым, құлап қалыпты деп. Әкең ерте алған ба? Әкем ерсінді, бауырымды оятып алған да, жүрші, ананы тауып алдым, ана сен құлап қалыпты деп. Ол бауырым ойында түк жоқ, может құлап қалды деп ойлаған. Ол барып бірге көтеріп алып келген үйге дейін. Ол мен мынандаймын, ол қазір қандай болып жүр білмеймін, бірақ айтқысы келе ме? Уже бауырғандастан вообще танымай бара жатырмын, мен басылып бара жатыр, тұйық мүлдем. Сөйлемейді, айтпайды ішін. Көп нәрсе айтпайды, мен қиналып ерсін, еркежан айтыңдаршы не болды? Көптен кейін барып қана айтады маған. Сол бауырым айтады да, үйге мама көтеріп алып келді, мен қарным ойында және шаршысы байланып тұр екен, шешіп едім, бір рет демалды деп. Ол сөз өмір көкейінде қалып қойды ғой, ол баланы. Өмір бақияна. Төрт баласын үйге көтеріп алып келген ерсін. Мағаларды оятқан қыздар тұрындар, мама тауып алдық, мама оямай жатыр деп. Балалардың бәрі көрпе жапқан ғой, мамамыз тоңып қалды деп, үйдегі бәрі көрпені мамалардың үстіне жаба беріпті. Енді ақырында шарып шешкенде бір рет дем алғансың, енді ол менде өмір бақи көз алдарында қалып қойды ғой. Менің жүрек мынандай, олар енді мен алыста болып нетпедім, олар туға қайық тура анаңыздың өлімін көз алдарында көрді ғой, олар